Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Яңа ғасыр каналында Ҡым сәғәте тапшыруының сираттағы шығарылышы. Бүгін студиябызның ҡунағы танылған жырчы, Татарстанның халыҡ артисты Георгий Ибушев. Исәнмесез, Георгий. Исәнмесез. Георгий әфенде, менә иң элек аныҡлап китик әле сезгә, ничек итеп индерсәм уңайыраҡ булыр микән? Георгий әфендеме, Георгий дәдәйме, йәисә инде керәшеннәрҙә Георгийның башҡа әйтелеше бармы? Яратып әйтсәләр, ничек әйтсә дә ярый. Миңа Казанда Георгий абый диләр. Миңа бик еләнгән. Георгий абый дигез. Георгий абый. Миңа еләнгән. Авылга кайтсам, Георгий дәдә диләр. Әйе. Менә керәшен татарларында гадәттә исем фамилиялар олар теге шундый популяр, бик танылган дип әйтик инде, әйме? Менә Гади дә шул ук вакытта, мәсәлән, Иванов Петр Иванович. Сезнекенә килгәндә, сезнең фамилиягызда Ибушев, Казанда республикада гына берәүләр, отчествыгызда Мефодиевич. Башка мин мондай исем фамилия отчествын ишеткәнем юк. Бик сирәге икәнен арасында бар микән, юк микән? Ул ничек Ибуш ул Иваннан алынган. Мин аны белән кызыксындым, Ибуш, Ибук, тагын бер төрле бараларның. Менә ул Иванны бозганнан менә шулай килеп чыккан. Миңа әти мин туугачта кушасы булган Евгений дип. Ул вакытта ул Евгений Онегинның татарча тәрҗемәсен укып торган булган да, туганнар җыелышканнар да мондый исем буламыни, кит моннан булмаганды дип, әти шуннан соң инде ярар дип килешкән булар белән, әни әти әтиңдәй җәннәтә төшеп китте дә, Георгий дип тә кушып менде ди. Без ауылда бер ничә генә Георгий, өч микән без. Менә аның берсе безнең Казанда тора, бер малай тора, Чаллыда бугай, әле дүрт бугай без. Менә мин дә Казанда торам инде. Миңа үземнең исемем бик тә ошый, Мефодиевич. Әти Мефодий булган. Аны инде ничек дип атарга да белмәгәннәр, шул аны әби Мипук дип тә җиргән инде, Мипади дип тә җиргәннәр инде аны. Ләкин ул Лачын дөресаның Мефодиевич инде, менә Мефодиевич. Менә сезгә хас үзенчәлекләрне санап киткәндә, тагын берсенә игътибар итми булмый, ул да булса сезнең тавыш тембры. Сезнең тавыш тембры музыкаль тел белән әйтсәк, музыкаль термин белән әйтсәк, альтино тенор. Монысын да бу тембрны да табигатьтә бик сирәк очрый торган табигат бүләге дип әйтәләр. Сез үзегез ничек бәялисез аны? Беләсез, мин кашандыр альтино тенор идем, бик югары тавышлы. Миңа 3-нче октавадан фаларны, миләрне, дуареларны алу берничә дә тормый иде. Хәтта мин моны сезгә дәлил итеп китерә алам. 91-нче елда мин татар җыр конкурсында мин җырладым. Безнең ил дигән җырны бар бит, минем теге капельный аны бер урыны бар. Бик авыр дигән уры. Мин анда урыны, мин аннан гел дуалайдым. Әм анда дулкынланып китеп, хәзер җырлыйм, ничектер миңа югарырак кебек, мин әйтәм, бу до дизмесең, бу иремесең дип җырлыйм инде. Мин аны аңламадым да, белмәдем дә, бер мәлне миннән соң булды тәнәфес. Фасил абый килеп аксый-аксый. Синдей, хоть нинди нот алганыңны белдеңме соң дей. Ол мин әйтәм, Фасил абый югарырак булды, ул председатель иде. Әле до диез әлләре булды инде шунда дим, шип шистафа булды дей. Шуннан соң байтак кына юллар үткәч, еллар үткәч, Академия театры янында басып торам. Марат Яхьяев бар. Ул дирижер, хоровик. Бер мәлне бу сөйләшеп киттек тә, карал син дә үзеңнең фалганыңны хәтерлисеңме ди? Мин әйтәм, каян беләсең син аны? Мин анда утырдым ди, ышанмасалар миңа килсеннәр дип менә әйткән иде ул. Бу инде үзенә күрә менә музыкаль даирәдә ниндидер бер сенсация кебек булгандыр. Ул бик сирәк тавышлар нәрсә чынлап та кирәк та андай югары тавыш булмагандыр. Миңа ул арияләрдән Рудольф, Фауст, Надирларны җырлау, җыр җырлаган кебек кенә иде ул вакытта. Менә хәзер мин үземнең язмаларымны тыңлыйм да ул чактагы. Гаҗәпләнәм, шуны шип чиста, шундый матур тигез сулыш белән бер ниндәй теге катыршылык юк. Менә Ходай миңа шундый сәләт биргән. Сез хәзер ялгышмасам, лирик тенор буларак. Лирик тенор инде. Менә
бу тауышның үзгәруіне деп әйтегенде, оңа яшының баруығына тәсір итәме дұрыс болса, мына бу узған ғасының 90-шы елларында теге болғаншық ауыршырларда ғойләні тойындыру үшін сізге түрлі үшлерді, үшлерге тұры келген түзілішті де, подвалларда, тузанлы үшлерді де, оларының да нендейдір тәсірі болды мы тауышқа юқ ма? Ескеткеш. Оңа яшының да бар тәсірі білгірі. Оннан соң мен кооперативный йорт түзі дегенде біз. Біз анда 40 сағат ішлерге тиеш едік. Анда Газинур да ерді, Асаф та ерді анда, анда ерді әлі біздің Зөфер, Хайреддинов та. Шоларын бірсінде бізге подвалда бетон шабырға тұр келді. Ол ноябр айы еді де әлі ол вақытта негізін фунда бітті біз бітінде мұндай-мұндай тишіктер бар еді анда. Ноябр айы түймелесен қызыл. Қызыл. Шешінсен салқын. Мен шол айтып işledim de kişke benim temperatur kütarildi, o bir yukarı kütarilip, ben iskit geçi yitkere başladım. Onu balnitsada tuktat almayışa intiktiler, bana neydi daru verilerdi, el minin akulda kuyadırım bana yol daruğa. Şundan son bir 15 minut min min revlenip yıkkavan kebek yatadırım, biz 5 mi 6 mı kişiydik palatada, bütünleri 50-60 yaşlık indi tırmış kurgan yer yegitler, bana o vaxta 30 yaş, Шонда мен шықтыр шолай еқім сұрап, ятқан кебек ятам, бұлар сөйлешелер, «Эй, ненде еш, шықана беттейлерінде, мен о кесектің шоңнан көлбіттін, тән, ұт алған кебек болған еді, шонда ғана оңлады мен ненде қалда екендігімді». И, нәк шол вақытта келіп кірді менім, дәуалі тұрған врач, «Эй, деді, әне қазуға түшіп қарайға деді, алып түшіп кетті бұ мені». Абзый деп әйтегенде, мен әлі кім екенде білмейм. Мұнда да қасады, мұнда да, мұнда да қайды қасады түштері бақ. Менің мұнда ұйықтағаным. Мен әлі сезмедімді, мені ұяталар, ярты сағаттан мұ, 40 минуттан мұ, бар мініп ұяттай. Мен ұйықтағаным бір күн. Шүнкі енді менің бүттін баш, бүттін еш ауыртайды, күтшкіш қалдайдым. Ол менің 80% еткіруімді бітірді. Мен 5 тапқыр жүрдім, бәлі шоңнан соң мен анар шықтым. Ләкен енді ол менің бүт Бүтін сұлыш үлін, бүтін аппаратны көп мәдір дәрезеде бұзарға үлгірген еді. Бүгінгі күндегі барлық жыршылар да олар еш уақыттан, болашақтан ешіктер жырға, мұнға тартылып, жырлап өскенлер. Хәм бұл ұшырақта сіз де ескермәті көл, сіз де болашақтан жырлағансыз, сәхнелерді шығыш ясағансыз. Әммәләкін мені биографияғызыны түптенірек таңы ұққыған сайын, ешлік болашақ илларынан ұқ, мені сәхнеге жыршы бұлырған ешіктер атлығып, ұмтылып ұқтырмаған шекілі. Мен мұны не үшін деп айтам, шынки енді сізіне Мингал Ғалиев өзі құдалап деп айтегенде консерваторияға жібереймі ұқырға кір деп. Сіз анда ешіктер соңарып барасыз, имтиханларға соңа қаласыз. Анасын енді Нәжіп Диханов шул соңа қалуға қарамастан сізге ұқырға мүмкінлік тудыра, әмі бұйылға тулайтырақ үйік деп. Әген сәбәп білән, сіз енді үйгізге ауылға қойтып кетесіз, мұнша саласы бар әлі мейімі деп әйді бі? Шынан соң, армиядан қойтқаннан соң, Түбенкамыға мә, химий заводына үшке кетесіз. Әгер де Нәжіп Джиханов сізіні қобаттан үзіліп табып, қозанға қойтармаған болса, сіз сәхна елінен кеткен болар едігіз мі? Йоқтар, деп ойлайым. Мен бармас едім бөтен. Неше сіздің көңілігізді болмадан, мен ол уақытта, мен консерваторға келген шақта, мен әлі мұнда келем әлі, мен жыршы болып кетем әлі деген әйбір. Әлесі мен әсіла язмыр шүртті мен. Мен әні өзімді әйтәлмейм. Мен әне әйте тұрған еді, сөйлешкенде тіліңнің ұңлап бұмы еді, жырлы башлайсың, оған ашылайды деп. Көресің тігі сөзі қауашлар, ауазылар, сөзі ғандыр мейданда. Мен өзімді білгеннен берілі, бік кішкенеден берілі, мен нәрсе көрем шоны жырладым. Менің әбейім, Таты әбе бар еді менің еңгек малай, баштарымын ауырттыр бітірдің, тұқ десең менде, ек менде, ұршада тұрған едәлі. Онынасын бір қойтып жырлап келемен, көршілерінің бар еді радиолар кішкенегіне. Бізді үкта үйінді ол вақытта, жил қапқа салам түбелі, үй, әті ауыру, үшілей алмай. Мен мұнда ішеткен едім, біз қашқын, нар кие, арыслан, нар бар бетәлі. Шул жырны енді, спектакльден қазір. Мен бұны еші тіл еске түштім де, орамынан қышқырып жырлап қойтып келем, жарты мұртты сөзі білен, бір мәлі менім осып деген абай келіп шықты да, жүлі кіші кіпі қышқырып ерішін деп тәпілеп тұтқан еді. Мен қол абай мені шақырды ұқырға. Мен Қазанға келген едім, конкурсқа 75-ші елінді, комсомол жары. Мен анда намат болдым да, кел тауышың пек матурды. Мен қоян білем жырларға экзамен
Бирига кирек икенлиген. Утымнар көріп, ішенлер әзірлеп бітіргес, әметім жырлап қарайым енді деп, мен шығып кеттім енді қазанға. Мен әлі жырлатып қарайларды, керек бұл салалар, керек болмаса, ең қайтып кетем деп келем бе. Міне, мен құлап етен ішлеп ересімді. Мен әтім, әттігіз өткізігіз келерге, изамлар көптен біттіңді дей. Мен әтім, аңа изамда бересі міне әлі. Күлейінді бұл, кетті нәзіпге жазып ішке. Олабыз дей, бұл бізінің, мен әтім, сұңға қалдың, қазір күшкі бұл мебет дей, тұлай тұрақтан дей. Екінші жылға дей, обязательно болады енді тотарша сөйлеші. Ол уақытта менің ұрысша да ғыл, қазір, Ола бізді, мен қойғы түшті бәтеш мен әтен. Мен мұнды қоларға тұрлық келе мен әдедім де, тұлай тұрақта үйтті кешті, мен ола бәтіне кіргіне шиманын алдым да қоштым. Қабылға. Нәжіп абы, сізіне яңадан мұнда енді қозанға шақырып кетіргеш. Сіздің білен сүйлешу болды мұл? Сізге бір әр түрлі үпкәсін маңында шілтесін білдірді Ең түп менің анда білу, менің балық білерге күштілер, бек зұр бүлмеде. Зұр, шаннар, шонда қызған балық, мені унар-унар кесек солып шық қарбір тәлінкеге деп. Балық бүлемді мен үзінің армияда екені таңытқан, рахаттеніп, татарша жырылайым, зыңылдап тұра, бір мен ешеға шалып кетті де, қорасам 15-20 солды, прапоршықлар кегінлер, бір сәйтті тұшты, сен консерваториядан шығады, мен айтайын, ұрықшалатып. Дейтім, жоқ. Мұнар отты командирын әйткенлер, Шестапаловқа. Ол мені қояды, жарлап қоралады, шақырып кіртті де. Мен әйтем, мен ұрыша жарлар білмейін, бір вижу чүктіне приволені білем, мен әйтем, сен мен ұт татарша жарлады. Шолаттыр, мен ұнда бүйік кіп жарладым, бүйік яқшы татар баяншылар бар еданда. Ес кеткеш яқшы. Қайттымдан насын кеттен жүшкамыз, кеге бір күні телеграмм алам. Срочно приезжай, 7 июля экзамені. Мен кеттен паспортын алдым да, бір документта ек бөтен. Шықтым мен сахнаға. Тағын бір малай бар еді, апастан Илгиз Сахауддинов. Біз бір нәрседен де қорықпаймыз. Бүтін үсі дірілдеп тұра, нешлеп қорқалар екен бұлар деп сөйлеуші, біз Илгиз білем. Бұл жырлар бағына бетінде дейбіз. 22-24 күші пады группаға. Шықты қай, нәзі көз өш қорап тұрды, келелі мұнда дейінде, үште әлек бет бұлай еді. Енді сенде қошқын кірешінді, қойда ересің, біз сені бір алдық бетінде дей. Мен әйтем, мен әйтем, нешкамыз кедаш дейм, қазір армейді қызыма әттім дейм. Сен жырла, жырла дейді де, мені олар олдылар да Илгиз білен, екеміз кене өттік базанда. Шол айттырып, мен мені оқи башлағым еді. Шол сізінге азмашына? Халитті. Халитті. Сіз бетінде ғойләді 5 бала өскен. 5 бала өскен. 4 малай бір қыз, қамсіз ғойләді түпшігі. Түпшік. Ғадатта бетінде түпшік баланы, аны кішкенеден сен жұрттың құжасы, сен түп жұртта қалушы күші деп, малай болса бігірек те тәрбиелілер бетінде ме? Міне сізді аңғау бар еді ме? Міне шындай тәрбие болды ме? Міне олым сен енді ауылда қаларға тиіш деген. Мен аны білейдім. Айы. Лекен қызғанышқа қаршы, әтейім менің менің 12 ешті өліп кетті. Мен абайлар енді ол уақытта таралшы беткенлер деп әтірге болайды. Мен Михаил абыйым білен өстім, ол мені өз малай екебе кеттірбенде, мені өстірден ол мені. Мен ғажепленен, бүгінгі күнде мені өземнің балашағымның қарымда, олар мені нешікті қар вақытта соқларға тұрыштылар, нешікті кішейтерге тұрыштылар мені. Қайыршілікті өстегінде біз. Мен аны ешір менде, Нешек тибәті менде, менің абайлар қашық үләккен, менің әлекмеділек өн, менің кейін қыттығы болды башта. Ондансы менің мектептен бүлі кеткенлері бір пәлті матырғына, менің ашу қатне сейінген едім. Шыннансың абайлар үшілі башлағаш, олар мені ұрыс әтмішілі бала өтете башладылар. Матыр кейімнер, киноға ақшасын, тігісін, мұнысын, мен ғажайып матыр кейіне башладым. Анары үспір болғаштың бар бөт әліп білуші жалбарлар, сондай... Яғни сізге енді олар мүмкін қадар түгі ауырлықларын жиңерге, қам мұқтажылық кешірмәске ердем еткенлер. Ердем еттілер, олар мені мәне шолай біргелешіп өстірділер, мен ауылда өстім, мен өзімді нәрседір барлығын кішкенеден білдім. Кішкенеден, шығыры яқтанда, жыр яғынында, ондан соң мен өзім мәрек өнерға яратайдым. Вақыт-вақыт, кілт
Чинки, мәселен, булымнарда йөргәннән чиктер матурлар булганда, мин чиктер әсәрләнеп китеп, чиктер читкәрәк китәйдем дә, миннән вакыт-вакыт малайлар күләләр иде, кызлар булдың иде дип. Сәерсенеп карады. Ие, миңа ишу иде, чәчәкләр миңа ошы иде, таллармы, каеннармы ишек, минем чиктер аларга сыйнасым килә иде. Менә шулар миңа ниндидер бер көч биргәннәр инде, матурлыкны аңларга, матурлыкны тоярга. Ул тавышка да тәсир иткәндер. Менә мин бүгенге яшь җырчыларга киңәш итәр идем. Мин бер әйтәм, бер яшь җырчыга, син мин әйтәм музейларга бар, поэзия белән мин әйтәм кызыксын, китаплар укы. Ә музейга барып нишесең инде аны белән? Нәрсә бирә ул тавышка дей, музейларга бару дей. Ул мин әйтәм синең тавышыңны, синең ички дөньяңны байыта. Мин әйтәм син мин әйтәм бөтенләй икенче төрле җырлый башлыйсың. Болай бит мин әйтәм бер нәрсә дә белмичә, нишең инде мин әйтәм син нәрсә турында җырлаганыңны да белмәячәксең бит. Георгий әфәнде, менә сез болашақ турында искә төшерге яратасыз. Хәм болашақтагы хатирәләрегезне ялгышмасам инде кагаз битләренә төшерә башлагансыз, язасыз. Ни өчен иң беренче чиратта менә болашақ сезнең күңелегезгә кирип калган? Чөнки минем болашагым ул алтын болашақ булды. Җил капкалы салам түбәле 4 ярым кадрмы, 5 метр кадрмы, 5 метр өйдә туып үссәк тә, үссәм дә, мин искиткеч кешелеклелек, матурлык дөньясында үстем. Ул безнең өйдән чыктым. Шушында юан, юан таллар, бөдрәләнеп утыралар, сәрки питерләр, бакчасы, шау чәчәктә, шумыртлары. Ул Нину күпере, безнең күпер, Омар тугайы, Мүклү, Күлчерши елга, Куштырай сукмаклары. Анда йөрисен. Ул кыңгырау чәчәкләр, менә уйлап карагызсыз, җәй көне клевер чәчәк атып утыра. Аның исе безгә хәтта төшә. Үй елгасы буйлап урманнан бал исе төшә. Ул ничек итеп анда җырламыйсың да, ничек итеп хисләнмисең, мин аны ис киткеч тоя идем. Менә бер әйтер, җүләр үзен мактар дип, мин хәтта җылы идем менә вакыт-вакыт. Ул матурлыктан. Ул матурлыктан ти. Бер мин усал мәктәпкә төшеп барам. Инде ул вакытта мин 6нчы класста укыйдым. Шундый май ае, шундый матур иртә белән шәбез күрше алда 5 ел укыдым мин. Хәзер төшеп анда таудан үзәнгә төшә торган җире бар. Шунда карасаң тузганаклар сап сар алтын кебек кисәктән мине тоқ тоткан иде. Ис киткеч кат иттереп. Миңа шул матурлык шул хәтле тәсир иткән иде. Балачак миңа бик күп нәрсә бирде. Без авылда күп идек балалар, без гөр киләде. Хәзер генә ул безнең бөтен авылга 20-25 бала бардыр, мәктәптә 17 бала укый бүгенге көндә без 224 идек. Без бергәләшеп казлар көтеп, җиләкләргә, шумыртларга йөреп үстек. Без бер-беребезгә туганнар кебек үстек. Менә хәзер мин үземнең балачагымны күз алдыма китерсәм, аларның һәр берсен барлап чагым. Хәзер кызганыч кайберләр юк та инде. Без бергә җыелганда кемнәр исән, кемнәр юк икән җырдагы шада. Кемнәр юк иде инде менә балачак минем өчен иң матур, иң кырсыз, иң чиста истәлекләрнең берсе. Юкка гына Георгий әфәнде, менә сезнең бу балачак хатирәләрегезне тыңлаган кешеләр аның хикәяләрен шишмәк кебек ага күзләрдән яшьләр чыгара дип сөйлиләр. Менә сезнең бит Мамадыш районы Владимир авылы туган авылыгыз бит инде. Анда сезнең йортыгыз бар. Менә кыш көне сез кайтып керәсез үйгә, учак тергезеп йибәрәсез мичтә, шатыршы тыранда утын яна, җылы, рәхәт, тәмле агач төтен исе чыга. Һәм сез учакка карап ниләр уйланасыз? Буламан дип вакытлар. Минем өйдә миш бар. Мин аны махсус чыгарттым. Абый белән минем абыйны малай чыгарып бирләр. Бик җыйнак кына шундый матур гына биш. Газ, ну, газны миңа керттеләр. Алып киттеләр дә документларын җуйдылар аны. Миңа газовик әйтә, Георгий абый, мин сиңа аны җәйгә әйтик кушып бирәм ди, кирәк булса ди. Мин әйтәм, кирәк түгел. Кыш көне кайтасың, кыш көне, яз көне. Әл мин менә 5 көн булып килдем авылда. Абыйның кызы ягып куя да беренче, кайткач тагын бер ягын. Миш алдына утырасың. Мин менә тагын балачакка кайтам инде. Мишкә яккач тәти мине шулай иттереп ала иде дә, алдына утырта иде дә, мин күмерләр төшә башлый, җылы шундый. Әти нәрсәдер сөйләнә, мин шулай иттереп күмерләрне карыйм, алар җим-җим килеп шулай төшәләр дә.
Мен шуның жылысына йоклап кетейдім де, мені йокларға салап күйаларда, тая кішкене айны мен уақытта кел. 5-6 ешлер болғандырмын. Уянып кеткестім, мен бик ғажаптана едім. Нишек сын мен мұнда келіп яттым екен дейді. Меш, онлары қызғаштын, желкенін құйып тұрға яратағам. Бәтін тенге жылылық тұрды. Әгер де бәрәнге де тегеретіп живерсең. Егер шундай хуш есілі, Әйті бүтіргісіз ләззәтлі. Әйті әйтейді ол вақытта. Мәне шындай вақытта үйге ешеу емі кірді деп. Әне вақыт вақыт құя тұрған еді, шүйін білен мешке күпмедік ит тұрап, е қорабы да бұтқасы, е бәрәңгі. Әй, оның есі шығайды, орамларға қәтілі, анларын табасын ашқаштың, ол бәрәңгі табаның үстіне ябышқан болар. Оны күвар балып қытыр кетіріп, ашаулары, ол бір ғажайып еді. Мен бик гади үстеме, бик гади средада үстек біз, ләкен бізден бір қошанда күші үзілмедім. Бір үлікшіз. Шуны сұрамақшы едім, Георгий әфенді. Сіздің қатирелерде де бар ол язған, ауыл халқы сіздің үйге жиылатырған болған. Нәрсе тартып кетір айды аларын сізге? Біле бізде бір неше күші бар еді бік қызық. Оның бірсі Микайван Нарыштық деді еді. Ол Китайлар тұрында, ләкенлер тұрында сөйлі, мен 5-6 ешлік малай шақ қата миналарын барлығында білмейм. Әдім әйтем, нешілі ванды ел, әйтем қоян біле. Ол ғажит ұқы әйтедір енді. Ол бұлып шығадыр еді дүния қалдарын сөйлеуші. Онасын қора жәгір, онна түті бар еді. Ол түші де, мені мәне шығып үйрі яратмайдыр еді. Міне Лиза, міне шонда шолай болған бітелі, міне шол анны болай болғанда, бұл Питер білен, бұл Микайла соғышқаннар екен, міне мұнды, яғни, ән кейін титаннан деп, оны ауыл қабарлары сөйлеуші дейлер еді. Онлары сап еві бар еді. Ол же албайда, же шия башында, же түбен ауыл, же қылыш шыға кетеді, ол анда нәсілер болғанын қайтып бізге түші. Бізге түшіре тағын сөйлей. Оны сит ауыл қабарларын тұратушы дейлер. Оннар Софи әбешім дейді ол. Бірер күм күшсе, оннары отоқазы бейген кебіл, бір оны тыпыр-тыпыр келеп, бір жоққа, бір жоққа бейді де, мен күлі айтым енді. Бек ғажаптын айдым. Міне, әті яннасын, әті сүйлешілігі бек ерата айды, Талиянда, унейді ол, тауышы матур еді. Міне, әті яна бек көп күшілер келе айды енді, олар сүйлешілер еді. Мұнда қар кімнің өз ролі болған енді, ме? Қар кімнің өз ролі. Мен ажырларға құшалар еді енді, әті, мен жырламасам, керіленсем вақыт-вақыт, мұннан жүнді нәрсе болмас деп, жырлама тұрған енді. Бек сейлек болады енді жырламын шақ қолған шақ. Нешіктір, мені бұлай балалында керіленген шағы. Шоңын шақ болғандыр енді, мені бек көп жырлайдыр енді, бек көп. Мені сіз бейт табиғатке, әтирейақ, мұхитке ғашық кіші. Көңілігізге ел фасылларының қойсысы айыруша, яқын қам, мәселен, сізнің характері ғызны, ел фасылларының қойсысы білен тәңгел кейлер едім екен, шағыштырып болар едім екен. Сіз ақ қарлы қыш мы, сары күз мы, әлейінде шешекли жәй мы, әлейінде шарлауықлы яс көбік мы сіздің характері ғыз? Білесіз мі, мені мен ұлдырда бүк бұйдана, бігеректе болашақ язанды, турында яза башлаға аш қазір. Мен қуасысында айырға білмейм, бүттін үсі ғажайы бекен. Бүттін үсі күңілге яқын. Мәселен, яс күні, әлі ташу бітмеген, сәркі петерлер бақшасында, балан түбінде, шондай зәңгер су шешеклер өсейді. Аны бір кім де білмейді, олар ұның біш түпкіні. Мен аны әйтмейді, мұны елқырлар деп. Ел сайын мұна мен шоны қарырға бар айдым яс күні. Яз менім үшін бір ғажап еді. Ондан соң жәй, ол аны айта тұрған түгі. Оны да бір қойда құйып, ол да мені қадірлі. Күз күні, мен күздің яратам бік шиста матур шағын, бір тұқтамы яңғыр яуған шақны. Мені ол бір тұқтамы яңғыр яуған шақ, ол мені... Тегі пысқып яуа бейді. Мені пысқып яуа бейді. Ол мені хисләндірейді, мен өзімді нейдір бір... Оңнаты бұл менді қалет табайдым. Тықырықларға шығып, әрік зұр әрік мен яфрақларын көтеріп қарайсың. Ондалы, онда күс түгел. Онда құры, онда пәрәуізлер. Мені оңа шақ қатып ғажепліне едім. Оннан соң қыш кіре. Міне мен қыш тұрында язырға тиеш қазір. Мен аңа бошланғыш сөз табалмайым. Міне шоның бір кесеңін әтіп кетмекші бұла. Мен ойлар, яңа елда сүйлерге шегір үреттілер. Тышта бұран бөтін жерге, қорлар тұтырайы, біздің мүмеде ем ешіл, оны бөтіні біз білеміз. Қазір мен... Биш еш болды мекен мен анда, әне білен түшті енді, абайлар енді олақ тауқилар, мені ешік үстіне бастырдылар,
Эй, мин сөйләп җибәрдем күзем прәниклдәрдә яшик-яшик, ул шундый шигырь сөйләшәләр дигәннәр өчен айрым. Хәзер сөйлим инде моны сөйләдем. Кыш бабай миңа прәниклдәр бирә. Минем үчтеп менә булай гына. Мин аны итмәсем булай әйтәм. Менә беләсеңме, мин ул вакыт-вакыт белән искә төшергәндә минем җылысым килә. Ул минем үчтебенә түгел, ул белгән иде безнең тормыштан нинди икәнлеген. Монда да кыстыра, монда да кыстыра. Кулны якын китереп, шунда җыясың. Мин шулай итеп, мин аны һич онытмыйм. Ул ак прәниктәр иде. Аны аласың, ул менә шушындый ярак төрле, озынчарак. Аның кырыеннан теге глазурын шундай кытыр-кытыр китереп, кимирип чыгасың да, аннары агын ашыйсың. Менә шуларын искә төшеп, мин чынлап та һәр ел фасылы турында язарга тырышам. Алар миңа бөтенесе кадерле, алар бөтенесе дә бер гаҗәп икән. Менә гадәттә рәссамнар гади кеше күрмәгән үзенчәлекләрен күреп, аларга киредән менә матурлыкны кайтаралар. Сез бит шулай ук балачактан рәсем ясарга яраткансыз. Бәлки сезнең менә бу рәсем ясау сәләте дә табигатьнең тирә-якның без гади кешеләр күрә алмаган матурлыгын күрергә ярдәм итә торгандыр. Беләсезме, минем рәсем ясарга белемем юк. Мин аларны ясадым. Мин бик менә минем хәзер минем бер гаҗәп, мин әзенә пейзажда мин сарайлар ясыйдым, дворислар. Алар минем шул хатлы вакытымны алалар иде. Төсле стерженнар белән иде. Ясыйм, колонналар белән төрлечә, төрлечә, төрлечә. Иң кызыгы, менә шулай ятасыңмы, утырасыңмы, кисәт кинәт кенә дворис үзе түгел. Ә дворисның бер өлеше килеп баса күз алдына. Мәсәлән, тәрәз наличниклар беләнме? Или берничә багана йөрисең юк, утырасы килми. Ул сине тартып утырта, ясап бетергенче сине җибәрми. Ясап бетергәч бер атна 10 көн шуңа карап ләззәтләнәсең, ләззәтләнәсең дә аннан соң яңадан шундый хәл кабатлана. Мин аңар бик гаҗәпсенәм. Шуннан соң мин сезгә бер кызык хәл сөйләп китмәкче булам. Әгәр дә вакыт бик тар булмаса, 6-нчы класста укыганда безне тулай тарата түгел инде. Интернатта бер ай яшәргә мәҗбүр иттеләр. 3 километр авыл, безнең ел хәтле интернаттан 5-6 километр инде. Ноябрь ае. Абиттан соң укыйбыз. Хәзер мин иртә белән 6-да торам да өйгә йөгерәм. Булым буйлап, елга буйлап, кырау төшкән бөтен җиргә гаҗәп, чип-чиста, салкынча һава иртә белән. Хаманда күз алдымда кәбистә басу, аны җыйганнар инде. Шунда әле авына-авына кәбистә нәрсәләрне, сабакларына тегеп калган. Бер менне авылга бер 200 метр килеп җитәр кала, күрәм таллар шундый бәскә төренгән, бәрәңге сабаклар икән шалашлар, салам түбәле мынчалар ул вакытта, аларның берсе дә калмады хәзер ул мынчаларның. Ис киткеч матурлык, эх, мин әйтәм, мин мин художник булсам, мин әйтәм, мин моны төшерер идем. Бер басам, ике басам, ә бер басканда, менә минем шушында энә белән казыдылар да, умырткалык буйлап менә шушында шушылай итеп төшерделәр, аннан соң меңәрләгән энә тыга башладылар тәнгә. Мин ис киткеч курыктым башта. Шуннан соң сизәм, минем күзнең зурайганын, минем күз алдымда май белән ясалган гаҗәеп шул рәсем барлыкка килде. Беларус авылдан чыга икән, шуның аша булса, ким суга төшә икән, шуның аша булса, мин аны таныйм да. Ул бер 10 секундлап кына була да бетә. Аннан соң бер ярты сәгатькә 3 тапкыр менә мондагы мускул менә шулай иттереп тартышып ала. Тартышып ала. Бер басам, ике басам, үч басам, бер 4 мәртәбә булгандыр әле ул. Тагын бер килеп бастым да, булай да басып карыйм, тегеләй дә басып карыйм. Бетте. Мин аны һич аңлата алмыйм. Бәлки инде мин авыл вакытта 14 яшь иде. Бәлки миңа табигать әйткәндер. Дустым, син бик тә яраттың бит. Безне аңладың, менә без дә сиңа бер могҗиза күрсәтик әле дип. Мин аңа бүтәнчә бер нинди аңлатма да таба алмыйм. Георгий әфәнде, менә сезнең шундый нишкә күңелле лирик булуыгызны гаиләдә аңлыйлармы? Ничек кабул итәләр? Әллә инде сез гаиләгез белән менә шундый барыгызда менә хыялы лирик кешеләрме? Мондагы гаиләме? Үзегезнең гаиләгез. Юк, мин әйтмәс идем. Лириклар дип. Минем хатыным скрипачка диле. Аның үз ише ул бик яхшы скрипачка. Бик яхшы. Ул симфоник оркестрда уйный безнең.
Малайларымда менің скрипашылар, ләкен алар мен айттілер, әтей мұның білен тамақ тұйдыры, бұл мен оркестровы Ямада ұтырғанша деп, олар екенше вұзы бітірділер, олар 14 кел оқыдылар консерватория қаршындағы мәктепті, оларына рәхәттеніп алалар еді консерваторияге. Олар бік яқшы шылайлар, олар бік тә өздерінің қанағат, мен де қанағат, ұлы ұлымның де екі ұлы бар, мен оларын бік тә ұратам, келелер, мен де барам, оларға кіші ұлым әлі, қаман үйленме, 27-де енді үйлендім, өзің нешеде үйлендің, 30-даған үйлендің әлдеп күлі. Ләкін олар, мен бік тә ғырғыланам өзімнің ұлларым білен, олар бік тә кішілік білен, олар шегір жазмасалар да. Олар сәнғатіне оңлап, Олар мені профессор кебек. Міне бұл фикір оларының өзлеріне келді мұ башларына тұрмыш, оркестровый ямыда деп айтын, оркестр шықырында ұтырасы біз келмей, тұрмыш итерлік күнәр сайлау. Мен башта... Олар сізден көріп, міне шулай, шынды фикірге келділер мекен, неше көлесіз? Әйтілім, біз бетінді көп ақша алып ұшылаймадык, дұрсын әтірге керек. Біздің ақша, әгер дәлевый концертлар болмаса, ол ақша білен, шығалдынан шығып болмайды. Қазірінде ұлғайдым, ну, қазірінде шүкір, Аллаға шүкір, қазір ақша да әйбет, әйбетті бірақатынып ішіліп тұрған күнім, шүкір, бір нәседейік, әлік, бек ауыр дейінді шолай, уақытыңда ақша алдық біз, шындыр сән еткенде. Менің малайларым, екі малайым бар, олар шыннапта сәнғатіне ұрата тұрған, оларын оңлайлар, уақыт-уақыт мен қызықсынып, телевизордан эстрадық әсіпларын тұңылағанда, Мені кіші ұлым бәлін тұрап жәнде, біз қазір ұлы ұлым ойрым тұра. Менің үліккегі квартирда кіші ұлым әті, әті бұлар неше үйелмеше шағалар екенде, мен де шықмас едім деп әйтәйінде мені шолай. Шын-шыннап, олар санғатыны біліп, ұқилар алар, олар компьютер алдында ұйын үшінгіне отыра тұрған балалар дөгіл, олар үш біліңгіне отыралар. Георгий әпенді, мені тұрмышта бет сізнің де не үшін бұл сәхне тұрмышын өзімнің ғұмірлік юлдашым Әттім екен деп ойланған шақларығызда бұлған. Міне мұндай ойлар, қойша, не себепті келейді бошқа? Мен деген еш қамшкеда шын башлаға үстебен қамада, онда қалсан неше болған болыр еді екен, мұнда қалсан. Уақыт-уақыт шынды ой келейді. Бұла бетпен әшінді уақытлар. Ябамыз біз сізіне деген сөзлер, сізіне кімге керегіңіз бар деген сөздерді болды енді. Нетім, не шілеп кеттім мен? Ондан соң, әйтейдім, мен шыннапты бәқітлі бетті. Мен бет кішелер арасында, кішелерге қызмет етті, мені білелер, мен көпмі кішелерлерін аралаштым. Ақылға сыйме тұрған Илхам абайлар, Илхам әлфиапалар білен бірге ішледім мен. Міне, сіз бет ғымыр бойы Ғабдулла Тоқай есіміндегі Татар Дәулет филармониясында қызмет еткен кіші. 1985-ші елді, консерваторияны бітіргеннен соң. Әбетінде заманына қората филармонияның да, сәнғаттың да түрлі уақытлары болды. Филармонияның енді бітті деген уақытлары болды. Қойбір артистлар өзлерінің тұрмышларын жойлар үшін, өзлерінің бригадыларын болдырып, мүстақил ижат ете башладылар. Ұл шырларда сізге де шынды ирақ фикірлер келмеді ме? Мүстақил ешерге, ойырым ешерге. Білесіз, мен ұл тұрыда ойладым да. Бір ұйлағанда, бір яқтан. Екінші яқтан, мен өзімнің эстрада жаршысы түйлікеніні бек яқшы білейдім. Мен нендейдір оқша үшілеу үшінгінде жырларыны жырлай алмай шағыдым. Мен оларын бүтін үшінгінде жырлап шығалсам да, олар кібік, мен аны жырлай алмайдым бәрбір. Мен аяқынлар, Музафаровлар, Сайдашевлар, Сара Садықывалар, бүтен композиторлар, Фасил абайлар керек еді. Мен консерваторияда жырладым, Рахманевлар, Глинкалар, бүтінісін, Шитіл, романсыларын, жырларын, арияларын. Олар мені жібермеділер. Ол мені мұрным еді. Хам мен аны білем бек ғырланым, мен филармонияда, мен қазір 33 жыл, бүтін ғымырымды бағышладым. Мен анда келіп кірсем рәхәт. Мен анда өзімді кішейтіп түйем. Мен анда бікті құрмет етелер, яраталар. Шыннан да олы бәқіт бар мұны. Әтелер біт, судағы балық кебік кезетем мен анда. Мен филармониямды. Ешегіне көрсім бірік. Филармония біз бүгін күнде матур. Әлі мені ұқыдым, яңарташақлар аны, зұра яшақ. Мені яңа яшілер келді қазір біздің әдділға. Мен ұлығайды менді қазір. Шынды матур таушы ешілер. Мені концертлар күйабыз, классик концертлар, шынды яқшы. Шынды әйтесім келі,
халак бизни аягуре басып алкышлый. Мен элегене күптен түлгүнне биздин болуп алды дуэтлар, триолар, квартет, квинтетларга багышланган концерт. Халак аягуре басып кушаба. Санагатны яратуучу кишилер бар, лекин алар кызганышка каршы күп түгел. Мен артистлар алар түгерек датларын айтек, туган күндөрүн әдетте сәхнеде бенефис концертлары, юбилей концертларды белгіләп үтәләр. Сезнең 60 еллық нишектер тауыштынсыз ғана узды кебек? Мен аны өзім етмәдім, тілемәдім. Не үшін? Мен бір барған едім, менің екі соник концертім болды, шоларым бір сенде бір әфендеге кірген едім, ол мен нәрсе, хайыр сұрау шарға шықтың ма? Сенде шоны күнге қалдың менен деді, мен ол пикті ауыр, ауыр енді қаяйын. Ол мен ақша беріге тиіш тұлы, тиіш түгел. Лекен шонсыз өткеріп те болмай. Менен ол ақша да сұрама, ол ақша сұрау енді, билет алығыз әлі деп кірді менде менің ар. Мен шоннан сұн, мен аны ішілей алмайым. Мен оны аңладым, мен кіре алмайым кімге дәр. Менің характерім шындай. Мен аны бір қояда қоя алмайым. Менің тіленіп ері тұрған айбірім ек. Қадәтім ең. Мен аны түбәншілікке сонайым. Лекен ол менің еқтан, менің бір нешекті бәтімінде нақшар қадәтімдір. Кімдер әйтәлер беттегі, әрсіз бұлсаң, дүния жеңілерек? Жеңілерек барады. Екінші бәхет әрсізлік. Ие, мені ол әрсізлік менде ең. Лекен мен аны өзімнің ауылда өткердім. Қайттық Рәшид Сабиров, Мингол Абик қайтты, Геннадий Максимов қайтты, Крешин ансамбльлері келді, өзіміздің Крешин жетшілары келді. 5 сағат, 3 сағаттан соң жеттінде дегені халық. Не бір кіші шықсын? Мен ойлаған едім, ұрындар тулар әлі деп. Анда кішілер сыймады. Жыладылар, күлділер, балашақ тұрында да сөйлештік. Алар менің бүтін ұнысыларын бүтінісі біле. Біз іс кетке жүзур лезат алып келдік. Мен аны оғалдашыларым өзілері ұйыштырды. Мен анда қайтып жырладым ғана. Бұл ең зор құрмет. Ие, мен шақ қаттым. Концерт біткеннен соң, мені шушыннан алып, жеткен жегітлерге қатылы. Георгийде деп келіп, шақлап, кетулері менің үшін, мен өзімнің шыннап та керек екенлігімді, кіші екенлігімді тұйдым. Мен мұнда ерген болсам, билет тіленіп, оқша тіленіп, мен дәзгіне шекер бар. Менің ол бірінші қарағанда 22-де 6-й 30-ға мен әйді. Мен шыннан да қорықтым. Міне, сіз айттыңыз, көзден ешілер келді деп, міне, шол сәхнеде шығыш жасағанда ауылыңызда. Ондай шақтар еш бола ма? Көңіл толған, һәм міне, елісі келген шақтар. Сәхнеде бош қарағанда, яйса енді тамашашы кімдір анда отыра көздерінен ешаға, сіз аны көріп, хисленіп, ол кішінің энергиясы сізге көшіп. Сізнің көңілілеріңіз тұлған уақытлар бұла ма? Хәм ол сәхнеден елау не дәрежеде ұрынлы? Білесіздің ол құрқыныш. Бір мәліні біздің Сәйдәші түсіміндегі зұр концерт залында Анатолий Иванович Шутиков білен сандағашына жарлайым. Жарлайым, рахатленіп жарлайым. Бір мәліні көзім түшті алтын жәретлерде бір қоным жылы ел кішкіріп жылаған кемек. Тезгіне мұндан көзін алдым да, екінші екі қарасам, онда таң нәк шолық тұрдарақ таң бір қатын қыз жылай. Кесектен менің мінеш ұшыннан, менің шоңды жылайсам келіп кетті. Мен аның бұл бет жер сандығы аш тұрында ғана түгел, бұл бет тұрмыш тұрында, ол жырның ешай еш тұрында екендеген оңладым да, Кесекте менің тауышым сандуғаш, сандуғаш келе башлады енді. Қалтырай? Қалтырай. Анатолий Иванович мен қорап та көйді, мен тезгіне өзімді мене шолай күшке жиып алдым. Аны уақытларда ба, сәкнеде менің оған сәлі көлдерді атып, кішкене орындарда күшкіріп жалағанымда бір қатты. Кесектен жүрлесің, жүрлесің да, мәселен, Қырқазылары жылап, қырқазылары жырлап, оның бар шынды үрні, Ерек әрініп иона, ерек сықрап қала, Қырқазылары көбік, сен кеткәш, деп жырлап та бітірдім. Жылап та жылардым.
Әлбәттә инде артист булгашыннан хөкүмәт концертларында да чыгыш ясарга туры килә. Хөкүмәт концертлары дип әйтик, гадәти концертлардан алар нәрсәсе белән аерыла? Аларда сезгә артык сүз сөйләргә кушмыйлармы? Аларда сезгә репертуарны алдан рөхсәтләргә кирәкме? Ничек аның нәрсәнең үзенчәлеге, авырлыгы нәрсәдә аның? Бармы аның авырлыгы? Бик тә авыр. Һәм сез анда үзегез артист буларак, җырчы буларак, шын мәгънәсендә ләззәтләнү хисләре аласызмы шуштан? Беләсезме, ул бик җаваплы концерт. Яхшы итеп җырлап чыкканнан соң безнең җитәкчеләребез алдында да бәйсә килә, нидә бер горурлык хисе, рәхәтлек барлыкка килә. Мәсәлән, бер килде Путин Владимир Владимирович. Архиерейский дачыга. Онда 20-ләп кеше, онда Шахрай да бар иде, онда безнең Акчурин генералылар да бар иде, онда безнең җитәкчеләребез да бар иде, улакта әле президент Минтимер Шарипович иде. Мин анда җырладым Рөстәм Яхиннең Бутаңнар иртәләрен. Менә Путин, мин монда ул кул сүзем урында гына ул бик матур җыр, шундый романс инде Яхиннең Бутаңнар иртәләр. Иштән генә урыйм. Мин әйтәм, бу нәрсә кирәк инде, мен бу тыңлыйм инде, бу дим инде үземә кирәк. Ул шул хатта яхшы тыңлады, шуннан соң мин тибер шәһәргә бер әйтә. Георгий, молодец, молодец, молодец ты. Менә шунда рәхәт булып китә. Алар бик җаваплы. Кайда гына җырламадык. Мәсәлән, Тукайның 100 еллыгында колонный залда. Мин җырлыйм 50 көйне акапельна. Зал шыплап тулга. Җырлап бетердем, бер кем дә култа чапмый, кул чабарга җыенмыйлар да. Бу ничә секунд булгандыр инде ул. Мин сизәм шөгендер кебек булганымны. И баш шул хат тез эшли. Мин әйтәм, нәрсә җырланбадым бугай бит инде дим. Үзем кирип китергә дә белмим. Ул бәлки 3 секунд булгандыр, я 4 секунд булгандыр. Ә ул анда гомер үткән кебек. Кисектән шуннан соң зал шартлады бөтенләй. Не шул зарлыда җырладык без Саткилава, мин Соловьяненко. Кем Иван Козловский. Ул җырламады, сөйләде генә инде 90-дан узган иде ул. Мин татар романсларын җырладым. Душа весна, күңелемдә яз инде, күзләрен тиксин зилләр, бу таңнар иртәләр, әллү кия капельный. Виноградова парданы, бердән утасым юк. Күбесенчә яшьләр иде анда. Башта җырлады Саткилава, искиткеч. Әйтәм, мин Татарстанның атказанган артисты, мин әйтәм, болар янында кем? Кемгә кирәк мин? Директор әйтте инде Әсгать Зуфарович. Мин әйтәм, мин кем инде алар янында Әсгать Зуфарович? Бар мин, әйтәм, мин. Менә бит хат, менә сине чакырганнар, барасың. Аннары мин җырладым, чыктым. Башта Люкине җырладым, аннары романсларын җырладым инде. Тыптым. Менә беләсезме, кышак-кышак чәчәкләр бирделәр. Мин аны әле алмадым да алар Рояль өстендә калды. Аннасы Виноградоваларны залга атты, аннасы Соловьяненко чыкты. Аның белән без сөйләштек озак. Әле Италиядә булып кайттым ди. Безнең ул вакытта без озак дип кычкырып йөридек. Бердә аңласым юк. И бу мин әйтә, карале Георгий дип инде танышып киттек дә инде бергә тордык, бергә дип бер бүлмәдә түгел. Рәскиямыш, Биляев дә очраштык әле шунда. Ул бик сөенгән иде минем ул концертта килүемә. Менә Казанда да шулай дип радиодан, телевизордан күрсәтәләр дип әйтәм, бара алмам икән инде дип бик ярата идем бит ди. Мин әйтәм, бардым әйтәм урына, кайтачак, бардым әйтәм танышланачак, тормыш әйтәм бара ул әйтәм, бездә әйтәм җүләрләр юк. Менә фамилия, отчество сынытты мине менә хәзер. Чынлап та аннан соң ике мәртәбә килде, зарына берсендә күрештек, ике кинәт кенә үлеп тә китте, минем күңелдә менә шундый йомшак, гаҗәеп бер лирик. Искиткеч ахаңлы җырчы булып истә калган. Георгий әфәнде, менә без гадәттә бу студияда җырчылар, сәнгать әһелләре белән очрашканда эстрада, аның бүгенге торышы, бүгенге җырчылар турында да сөйләшми калмыйбыз. Һәрхәлдә аның турында сөйләшмәү мөмкин дә түгел, чөнки ул безнең бүгенге тормышыбыз, барлыгыбыз. Менә сез бүгенге яшь җырчыларның, яшь буын җырчыларның дип әйтик, бүгенге аларга хас нинди хаталарны әйтеп китәр идегез? Нәрсә аларның төп җитешсезлекләре нәрсәгә кайтып кала бүгенге эстраданы? Бу бик авыр, катлаулы, шундый катлаулы эш пешерә торган. Хәтта куркыныч сорау.
Әгер де шын-шынлап сөйлесең, син душманға айланасың. Мен шуны ғана айтып кетерге тілеймін. Бүгінгі яшыр, бізге дұрысын еткенде, соңғы елларда яқшылық матур таушылы жаршалар келді. Әлбетті. Олар өзлерінің таушыларын соқласынлар еді. Олар мен әгіл оқшашылым деп түгел. Тұқталы әзгіне кішілерге жылылық, матурлық кетіремәлі деп тәшіләсінлер еді. Өзлерінің жырлаған әйбірлерінің іштелігін оңлап, оның тиренлігін оңлап, сөз білен күй тұры келемі. Хәтті шондай вақытлар бар, әйткенім бар менім, қазір бөтінді бөтінші композитор. Ноты білмей композитор. Мен әді күйіде өзімдікі, жырыда өзімдікі дей. Мен әйтем, қайтабы мәйтем, бұл сөзігіне құймам, мәйтем, бұл сөз түгіл бейт. Жырыны қайтабы сөзілері тәңгел келіп, жыршаны оңласын еді. Бік көп жыршалар бейт, несе жырлағанларын тағынамайлар бүгін. Мен жырыны оңлау дегеннен, балалар да жырлай, ешілер де, еш шақта да жырлайбыз, ұлығайған күнде де жырлайбыз. Сізге жыршы боларақ, жырыны оңлау, оңлап жырлау, қойшан келді ол, сәхнеде? Кішкенеде. Кішкенеден. Мен кішкенеден уақыт еге бір жырлай алмады. Мен білейдім аны. Мәселен, бар бетелі жырлы. Туған ел кәйім, сүйген жер кәйім, сарапаның. Ой, мен анаттығына біле зіртілен әйдім. Ой, ана еркен бұлынар. Мен аның тиренлігін, мен көз алдыма келе әйді. Шолық вақытта. Сіз көз алып шоладың. Тон, бейік таудан күйе шығып келе, күштірасын ақлары шығы ішінде, оның қыңғырау шешеклері шықтан иіліп түшкенлер, жырны шолай көз алыларға керек. Әгер де сен жырлайсың екен, мен сені күттім, күттім, сені келмейсің, мен сауынаудан өлем бетінеді, өзің тыпыр-тыпыр бейсің, сенің қырыңда тауын 15 кіші егіріп ері екен. Бұйынды жаршы түгіл, оның зәуіғі еп. Біз шулай тұрып, өзі бізінің қолықның зәуіғын ұрлай біз. Онды жаршылар сәхнеде жырларға тиіш түгіл. Сәхне храм ол. Ол кішіге шисталық тұрында, матурлық тұрында сөйлерге, ана тәрбиелерге тиіш. Бүгінгі күнде біздің храмларымыздың көбісінде пальтолар, шубылар, бүркілер, соталар. Ол алабыларға тиішті ол. Ие, бәлкі алар ансыз яшейді алмайдар бүгінгі күнде. Ләкін біз аңа қарамастан бет дистелерше спорт сарайлары салып құйдық. Қара сен Сағид Ғалиев, үлікігі түзішілер сарайы, ол Ленин сарайы, онда креаторған түгілді қазір емот бара бұғай. Олар бетінде жемірілі баралар еді, ол күтіш-көш. Санғатсыз, культурасыз дәулет бұл алмай, оланың фильтрі. Әгер де фильтр бұзылай кен, жәмгейет іс кеткеш. Өзінің осылын жуя. Фашихалік, наркомания, ішкешілік, пышырақ, сату. Мені біз шонды күнге қалдық. Санғат экономия білен бірге барыға тиеш ол. Шулай болғанда, санғаттың ұлаған культуралық ші, ол міне деген ішілі, міне деген балалар үстірі. Әміне бүгін күнде біз әйтеміз балаларыны садик, есті уақытында ұлық тәрбиелерге керек деп. Әкім тәрбиелей соңаны? Өз оның тәрбиешісі, ол бит, оның көбесі бит, Чайковскийдің кім екенін білмей. Отаналары, отаналар бүгінгі күнде тоқмақтан башқа жиын уақыт ек, жырдан башқа. Мен бүтінісі деп әйтмейм. Бүтінісі деп әйткен сөз түгіл бұл. Ол баласына нәрсе берілі. Егер де баласы қызығып, қызықсынып, бұлағын әтек дей. Рәшид Вагаповсының бірер яқшы жырын ашса, әл оны тыңнар еді бәлкі онасы. Оны алмайды, Рәшид Вагаповсын алмайды. Мәселен, бұйс бұлсын таварот ілік кімдір. Нәрсе мұны оқыртасын, жауып көй деп. Әйткен бала, ол аны тәрбиелеп болмай. Мәктепкіне, садиққына берелмей аны. Ота ана тәрбиелі культуралы болғанда. Әгер де ол баласының кіші бұларға тілеуін тілі екен, ұмтылай екен нәрседір аңларға шол вақытта біздің милләтебезгә, Татарстанбызга лайыклы балалар үстерә алачакбыз. Сәйдәшнең дә, Яхинның да, Музаффаровның да, Илхам абыйның да, Әлфия апаның да кем икәнлекләрен белә торган. Алар бүгенге көндә тарихта бер инде урын алмый торган, биләми торган җырчылардан башка, сәнгать кешеләренә башка кешеләрен күбесе белмейде. Алар бар тик шуның белгенә күз алды татар сәнгатен. Безнең күпме фанатикада байлыкларыбыз ята, искиткеч.
Мен сиз телевидение кишиси буларак мен айтырдым аларны көбүрөөк колдонорго керек. Анда биздин бит ул айтты бетербесиз байлык. Биздин телевидениеде болсо инде бир нече саат шин сангатка багышталган убакыт. Мен муну билмейм. Мен ол айбардан ярак. Белки ага эскерткич көп акчалар керектир. Лекин мен шул вакытта көрөм, менде нече канал бар, анда бирлүксүз секрелер, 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 секрелер. Эгер да шуну эзгине гине, шунан жолкуп бир кисегин алып күніне бірнеше мәрте 10-15 минутлықтың бірнеше орында біз өзіміздің шәхістілерімізді көрсете алсақ, ол біздің Татарстанымыз, біздің милләтіміз үшін ескерткіш зор бөлек болар еді. Рахмет тілектеріңіз үшін. Біз бұларды естіптарбыз, Георгий әфенді. Енді міне мен тапшыру басында сізге хас өзіншелік сіздің сәләтлеріңіз әлі тағы бірсі бар. Біз оны еске алырбыз деп айтқан едім. Нихаят оған шыра жетті. Сіз жыршығына түгіл, сізді шағыр деп те айтырға мүмкіндір. Әрхәлде, енді оқушыларға өзінің китабын шығарған кіші турында шағыр деп айтмей тағын кім деп айтасын. Рәхмет сіңа жыр китабы қызың есімі. Не үшін жырға рәхмет, қам мен ашушы рәхмет сіңа жыр китабынан бірер шығынды да біз тамашашыларға жеткірсе кейді. Бұл енді көптен шыққан еді, 2007 жылда шықты. Мен қазір тұрған бір китап шығарарлық шығырларым жиылды. Алла берсе, Құдай болса, оны да бәлкі шығарып болар. Міне бүгінгі күнде тіл мәселесі де біздің әлбек күн өзек мәселе. Күн өзек мәселесінде тұр. Міне көрелсем енді тілің бітсе, бітер елің, ел біткенде кімсің біз? Мискен болып бергеленіп, дүния бойлап жүрер біз. Тілің бітсе, біте жырың, жырсыз халық жансыз ол. Тынсыз, мұңсыз, жансыз халық бір керекмес сансыз ол. Тілің бітсе бар да біте, тілі барының күні бар, ғырур жаны, туар таңы, ғырлеп тұрған елі бар. Мен мұны бүк көптеннен жазғаным енді. Георгий әфенді, бұл... 2002 жылында. Неше жылдар әлік жазылса да, ол мұна нәқ мұна бүгінгі күнге ауаздар шығыр кебек яңғырай. Енді келешекте де сіздің ижатығыз, біздің халқыбыз білен бір сұлышта болып, шүшмек кебек ағып тұрсын еді. Сіздің жырларығызны ұзақ иллар давамында біздің тамашашыларымызға тыңлап, қызурланырға, ләзетленірге яссын. Сізге есенлік саулық тілейбіз. Рахмет сізге. Сізге да бек зор рахмет. Зор рахмет.